Депутат Толықбаев Мақсат Мәліғұлына беріледі. Рахмет, құрметті Ерлан Жақанұлы. Депутаттық сауал Қазақстан Республикасының премьер-министріне бағытталады. Құрметті Олжас Абайұлы, қазір еліміздің тең жартысы қарғын судың астында қалды. Сол баяғы жылдағы әдет, көктем келет, үкіметтің көп уәдесі көлкіп суға кетеді. Тасқынға тастүйін дайынбыз, төтенше жағдай болса төтеп береміз дейтін көпірме баяндамалардан көк түйін пайда жоқ. Осыған байланысты мәжілістің бір топ депутаты су басқан өңірлерге барды, мән-жайға тікелей қанықтық, тұрғындармен кездестік, алдағы уақытта да жағдайды бақылауда ұстайтын боламыз. Апат айтып келмейді дейміз, бірақ қардың қалың жауғанын көз көрді ғой. Мәселе жергілікті әкімдіктер мен үкіметтің арасында байланыстың жоқтығында. Салдармен ғана күресіп жүрміз. Топан су мен сел тұрмақ әлемде цунами, вулканнан қорғанатын шараларды қабылдаған елдер бар. Ал біздің кейбір аудандарда дайын тұруы тиіс қайық пен су етіктің өзі атымен жоқ. Үкіметтің содағы резерв қайда? Төтенше жағдайлар министрлігінің нормативі орындалмаған. Әкімдік пен министрліктердің арасында байып баға жоқ. Екіншіден, су саласында білікті маман тапшы. Бір ғана болжаммен еш нәрсе шешілмейді. Гидролог, гидротехниктердің кешенді жұмысын көрмедік. Яғни ғалымдарға жағдай жасалмай, еш нәрсе түзелмейді деген сөз. Әр салада өз істің маманы отыру керек. Жоғарыда айтқандай, біз күні кеше мәжілістегі әріптестерімізбен бірге халықтың жай күйі мен осы бағытта қолға алынып жатқан шаралармен көзбе-көз танысу үшін Орал, Арқалық, Ақтөбе, Ұлытау, Қоянды және тағы да басқа өңірлерді аралап қайттық. Көргенімді айтайын. Былтыр дәл осы уақытта Қобда ауданындағы топан су шайып кеткен бірнеше үйге Аманат партиясы тарапынан құрылыс материалдарына дейін әперіп баспана салдыртқан едік. Өкінішісі, сол үйлер тағы да суға кетті. Себебі Қобдадағы құрылысы басталған дамбаны жергілікті прокуратура құжат дұрыс емес деп тоқтатып тастаған. Сондай-ақ тағы бір мәселеге көңіл бөлу керек. Ақтөбе облысындағы су басқан Құмсай ауылында мұнай компаниясы шлюзді бітеп тастап, тасыған суды ауылға қарай әдейі бұрған. Шлюз әдейі жабылғанын айтып отыр тұрғындар. Бізде көзбен көрдік, бұл мәселені жіті бақылауға алуға жет. Дәл осындай жағдай басқа да өңірлерде болуы тиіс. Бас прокурорға да жеке хат жолдаймыз. Сонымен қатар, жалпы баспанасы жермен жексен болып, бала шағасымен босып кеткен ағайынның тағы бір арыз арман жеткізейін. Мемлекет басшысының ешкім назардан тыс қалмайды, зардап шеккен тұрғындарға түгел көмек көрсетіледі дегені дертке дауа, көңілге медет. Бірақ комиссия шығынды есептейді. Үйлер салынғанша қанша уақыт кетеді әлі? 4-5 ай уақыт бар. Осы кезде мал мен жан бағып отырған ағайын төрт түлігін тастап қайда барады? Малы өрісті, өздер аудандағы колледжде жайбарақат жатпайтыны белгілі. Ертең елдің есін шығаратын тағы бір мәселе бар. Алыстағы ауылдарда суға кеткен үйі, кейбір үйлердің әлі күнге дейін құжаты жоқ. Қора қопсысы мен құлағында сырғасы жоқ малдар туралымен айтпай ақ қояйын. Қазақ ауылында қай қорасында құжат жасатқан еді? Қайтауында құжат бар. Оларды қайтеміз. Осы жайында ойластыруымыз қажет. Құрметті әріптестер, биылғы тасқының беті қатты. Төтеннен келген топанға ешкім бейжай қарап отырған жоқ. Осындағы барлық партиялар, әлеуметтік желідегі белсенді азаматтар, мыңдаған еріктілер бір қолдың саласындай, бір үйдің баласындай жұмылып, көмек жинап, халыққа үлестіріп жатыр. Кейбір әріптестеріміз сол әлде өңірлерде жүр. Біз осы жолы Шалғай ауылдарда құтқарушыларға ыстық тамақ дайындап, шұлғауы мен шұлғына дейін әкеп беріп жатқан жергілікті халықты көрдік. Әсіресе күн түн демей қапта бөгет жасап, әбден қажыған әрбір ауылдың азаматына рахметімізді айтайықшы. Алайда қауіптің басы қайтты деуге әлі ерте. Алда солтүстік Қазақстан облысы бар. Павлодар, шығыс Қазақстан облыстары тұр. Қатонқарай, Марқакөлде 2 метр қар жауған білесіздер. Торғай даласында көрдіңіздер. Ел қатынайтын жалғыз күре жолды су алды. Тікұшақпен үлкен техникалар ғана жүре алады. Сондықтан осы өңірлерді қажетті азық түлік, дәрі дәрмек, жем шөп қорымен қамтамасыз етуді жіті назарда ұстау керек. Жоғарыда айтылғандарды ескере отырып, үкіметке келесі ұсыныстарды жолдаймыз. Қазақстандағы барлық өзендердің жағасының ерекше су қорғау аймағын 4 шақырымға дейін ұзарту және тұрғын үй салу, жер бөлу кезінде өзен көл су қоймасының жағасынан қашық әрі биік жерлерге қоныстандыру. Әрі және
таулардан ағатын трансшекаралық сулар құйылатын өзендердің қар мен жаңбыр суы қосылғанда тасып кетпеу үшін жасанды арналар жасау, аса қауіпті аймақтарда су қоймаларын салу, сондай ақ су соратын насостар. Микрофон қосыңыздар депутаттың. Үшіншіден, өзен көлге жақын орналасқан ауылдарды қажетті техника, қайық және арнайы формалармен қамтамасыз ету. Төртіншіден, гидротехник инженер мамандарын дайындауға көңіл бөлу. Бесіншіден, биылғы төтенше жағдай жарияланған жерлердегі шаруалардың барлық ауыл шаруашылық несиелерін төлеуді 3 жылға дейін шегеру мүмкіндігін қарастыру. Құрметпен парламент мәжілісінің барлық депутаттары. Өте маңызды сауал. Бұл сауал жалғыз мақсат Толықбайдан емес, бүкіл депутаттардың, мәжіліс депутаттардың атынан деп есептейміз, солай ғой. Шында биылғы су тасқынының жаңа мақсат Толықбай айтқандай қарқын өте қатты. Соңғы 30 жылдағы ең үлкен, ең масштабты су тасқынының бірі деп сарапшылар айтып отыр бүгінгі күнде. Сондықтан біз ел болып, бірігіп, бүкіл мемлекеттегі барлық ресурстарды жұмылдыруымыз қажет. Соның ішінде депутаттар бүгінгі күнде ішінде жүрміз. Қазір осы пленарлық отырыстан кейінде бірқатар депутаттар сол су тасқыны болып жатқан өңірлерге қазір сапар шегетін болады. Сол елдің ішінде болып, осы жұмысты ұйымдастыру, қадағалау, елге қызмет көрсету, моральдық, материалдық көмек көрсету, соның барлығы біз ішінде болуымыз қажет. Осы кейін бұл жедел шаралар әрине, бірақ кейін жүйелі шараларды осы су тасқын өткеннен кейін оларды да біз қолға алуымыз керек үкіметпен, жергілікті билік өкілдерімен бірге. Бүгінгі күнде осы су тасқыны мәселесі мемлекет басшысының тікелей бақылауында, оны өздеріңіз көріп отырсыздар. Бірнеше жиын өткізді, тиісті лауазымды тұлғаларға өзінің бағасын берді, қатаң жазалады. Енді оның барлығы бүгінгі күнде мемлекет басшысы осы мәселені өзінің бақылауында ұстап отыр. Сондықтан біз де сол мәселенің жанында болып, елдің ортасында болуымыз керек деп есептеймін. Сондықтан бүгінгі жүретін азаматтарым жол болсын деп айтқым келеді. Депутат Бейсенбаев Елнұр Сабыржанұлына сөз беріледі. Рахмет, құрметті Ерлан Жаханұлы. Депутаттық сауал Қазақстан Республикасының премьер-министріне. Қазір байланыс құралдарынсыз өмірімізді елестету мүмкін емес. Мобильді байланыс күнделікті тіршілігімізге дендеп енді. Алайда ұялы байланыс қызметі тарифінің күннен күнге қымбаттауы халықтың қалтасын қағып тынысын тарылтып барады. Тарифтер жыл санап емес, ай санап өсуде. Мәселен, Қазақстан Республикасының бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің мәліметінше, ұялы байланыс қызметтерінің тарифтік жоспарлары 2023 жылдың қорытындысы бойынша 57%-ке, ал 21-22 жылдары тарифтердің орташа өсуі 13-37%-ке дейін болған. Яғни бар жоғы тарифтер 90%-ке өскен 2 жылдың ішінде. Атап айтсақ, 2023 жылдың сәуірінде Билайн Ярки тарифтік жоспарын 1790 теңгеден 2490 теңгеге, яғни өсуі 39%. Кейсел мен Теле 2 тамыз айынан бастап әртүрлі тарифтік жоспарын өсетінін мәлімдеген. Атап айтқанда реальный безлимит 3390 теңгеден 4390 теңгеге, 30%-ға. Просто супер 2590 теңгеден 3290 теңгеге дейін өскен. Ең қызығы, жуырда ғана актив кейсел операторлары тарифке 1000 теңге қосса, ал арнайы әлеуметтік желілерді интернетті лимитсіз қолдану үшін тағы да 990 теңге үстінен қосып отыр. Сонда бар жоғы 3390 теңгелік тариф 5380 теңгеге дейін, яғни 59%-ке қымбаттап отыр. Елімізде Қазақстан Республикасының байланыс туралы заңының 20-шы бабына сәйкес операторлар байланыс қызметінің тарифтерін негіздей отырып өздері қояды. Осылайша олардың тарифті негізделген шығындары бойынша өздері қалыптастыруына барлық жағдай жасалған. Бұл ретте операторлар тіпті бәсекелестікті қорғау агенттігін хабардар етуге де міндетті емес. Тарифтің өсетіні туралы бір ай бұрын хабардар етсе болды. Агенттік бағаның өсуі күдік туғызғанда ғана оның негізделгенін тексеріп, заңсыздықты анықталған жағдайда ғана айыппұл салады. Оның мөлшері де мардымсыз. Монополистік қызметтік нәтижесінде алынған кірістің небәрі 5%-ын ғана құрайды. Яғни олар 5%-дық айыппұл төлеп, бірақ өздерінің тарифтерін 29%-ға дейін көтеру оларға әлдеқайда тиімді. Өйткені бәсекелестікті дамыту мақсатында кәсіпкерлік кодекске сәйкес 2017 жылдан бастап байланыс қызметінің тарифін мемлекеттік реттеу алынып тасталған.
Сонымен бірге тарифтердің бұлайша жөнсіз көтеріле беруіне біріншіден заңның жұмсақтығы себеп болса, екінші жағынан операторлардың нарықта монополиялық жағдайды емденуіне байланысты. Бұдан бөлек операторлардың клиентке ескертпестен бір жақты тарифтік жоспарды өзгерту, интернет тарифтікті ұлғайту, бағасын қымбаттату фактілері жиі кездеседі. Тұтынушылардың шағымын негізінде тиісті министрлік байланыс қызметін көрсету ережесіне тұтынушылар құқығын қорғау бойынша өзгерістер енгізген. Бірақ ұялы байланыс операторлары мұнымен келіспей соттасып жүрген көрінеді. Тағы бір мәселе байланыстың бағасы қымбат болса да сапасының сын көтермеуі. Спид-тест жаһандық рейтингі бойынша мобильді интернет жылдамдығы бойынша Қазақстан 142 елдің арасында 67-ші орында тұр екен. Сонымен қатар елімізде әлі де интернет жетпеген ауылдар бар. 2023 жылдың есебі бойынша 6290 ауыл болса, соның шамамен 1500 ауылында мобильдік интернет мүлдем жоқ. Ал 902 ауылда тек бір ғана мобильді оператор бар. Демек тұтынушыда ешқандай таңдау жоқ. Содан кейін қазаншының еркі бар, қайдан құлақ шығарса дегендей, сыңаймен операторлар өз қалаған бағаны қоймай қайтсын. Осы айтылғандарды ескере отырып, келесі мәселелерді қолға алуды ұсынамыз. Біріншіден, үкімет ұялы байланыс нарығын монополиядан арылту шараларын қолға алуы керек. Екінші, ұялы байланыс пен интернет сапасын арттыру, бүкіл өңір мен ауылдық елді мекендерді толық интернетпен қамтамасыз ету шараларын қабылдауы тиіс. Осы ретте мүлдем мобильді интернет жоқ. 1432 ауылға желіні жеткізу бойынша нақты жол картасын даярлауымыз қажет. Сонымен қатар үшінші, Қазақстан Республикасының үкіметі ұялы байланыс қызметін көрсету және олардың тарифін белгілеу бойынша тұтынушылардың құқығын қорғау мақсатындағы заңнамаларды күшейтетін өзгерістерді парламентпен бірге даярлауы тиіс. Құрметпен Аманат фракциясының мүшелері.